Жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлек, жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлек. Қазақ бәйге десе, аламан десе, көкпар десе, делебесі қозатын халық. Қадірлі ағайын, бәріңіз білесіздер, республика көлемінде ұйымдастырылған 18-ші қыркүйекте Астанадан бастау алған 1200 шақырымдық ұлы дала жорығы өз мәресіне жетті. Оның қатысушысы болған Жетісу командасы екінші орынды иеленіп, үлкен бір торға қонды. Ендеше бүгінгі тақырыбымыз дәл осы ұлы дала жорығына арналмақ. Алдымен студия қонақтарымен таныстыра кетейін. Жетісу облысының ұлттық ат спорты федерациясының президенті Рүстем Әмірғазыұлы, Жетісу командасының жетекшісі, команда капитаны Айдархан Әділханұлы және журналист Ришат Тұрғанбай. Ал қош келдіңіздер. Мынау үлкен жеңіс құтты болсын. Бұл енді жылқының да, оның үстіндегі шабандоздың да барлық күш-жігерін, төзімділігін сынайтын бір үлкен сынақтан абыроймен келдіңіздер. Жарыс қалай болды? Рүстем аға, өзіңізден бастайық. Енді сонау бұл енді тарихи дүние ғой. Арқадан басталған анау ұлы жорығымыз Түркістан, біздің түрк әлемінің астанасы, тарихи отанымыз Түркістаннан табан тіредік. Бұл енді үлкен бір баяғы кезде Кенесары ханымыз жүріп кеткен жолмен жаңа енді жаңа ғасырда осы биылғы осы 18-ші қыркүйекте біз жүріп өтіп отырмыз. Енді бұл да үлкен тарих. Жобаны ұйымдастырғандар өте керемет, үлкен деңгейде ұйымдастырылған. Аллаға шүкір енді Жетісу командасын бүткіл елдің жүгін алып, елдің жүгін арқалап, елдің намысын алып арқалап бару деген өте біз үшін қиын болды. Үлкен қиындықтар, қандай қиындықтар болды, соның бәрін жеңіп, міне Аллаға шүкір жігіттеріміздің бәрі осындай үлкен жорықта өздерінің жігіт екенін, өздерінің азамат екенін, қазақтың жігіттерінің батыр екенін көрсетіп, қаңқ демей бәрі аман есен мәреге жеттік. Аллаға бұл жорықтың басты мақсаты қазақтың нағыз мынау қол тумасы дейміз ғой, қазанаттарын дәріптеу ме? Мақсаты неде мұның? Бұл жарыстың мақсаты қазір енді қарап отырсаңыз, біз енді шетелден аттасумен айланысып кеттік қой қазір бәріміз. Мысалы Ресейден, Европадан, Франциядан, Англиядан деген сияқты. Мынау енді қазақтың қазанаттары, олардың қызметі мал қарау мен көкпар тарту, болмаса жаңағындай соғым ретінде қарап кеттік та. Енді мына жорықтан кейін өзіміздің қазақтың қазанаттарының беделі өсіп, осындай қазір енді келесі жылы бұдан чемпионат мира өткіземіз деп жатыр енді ұйымдастырушылар. Спорт министрі бар. Енді осындай жорықтың алдымызда үлкен қомақты жаңағыдай қаржы тігіліп, үлкен мынандай жарыстар ұйымдастыратын болса, қазақтың мына қазанаттарының күні туды деп айтсам артық айтпаймын. Біз енді бәрін соғым ретінде, малға міну ретінде қарап жатқан аттарымыз қазір Аллаға шүкір сұранысқа ие болды деп айтсақ артық айтпаймыз. Жақсы, енді мына команда капитанын да сөзге тарта тұрайық. Елге аман есен оралдыңыздар. Бастысы әйтеуір тұлпар мен оның үстінде шапқан шабандоздардың денсаулығы ғой. Қазір жағдайлары қалай? Жақсы ма? Бәрі бабында ма? Өзіңіз жарыстан алған бір ерекше көңіл күймен бөлісе тұрыңыз. Басы қалай болды? Содан бастайықшы. Басы анау Жетісуымыздың туын қолға алғаннан кейін бастап біз сезіндік қой. Үлкен бір жауапкершілік. Мойынға кәдімгі бір жүк артылып, содан кейін кеттік қой бісміллә деп. Енді ағамызға рахмет біріншіден. Осы кісінің тура бәрі айтқанның бәрін четко орындап, ешқандай артық біреу бір артқа тартқан балалар болмады бізде. Команда деген бұл жерде енді жаңа айтып отыр ғой, қазанаттарды нетеді деп. Бұл жерде еще жаңа жігіттердің команда не дейді ғой жаңа. Команданы несін көрсету керек болды ғой, көрсеттік деп ойлаймын мен бәрін. Қандай қиындықтар, кедергілер? Енді жергілікті жерлерге байланысты қиындық болған шығар. Мәселен шығыс қазақстанның жігіттері айтты, біз енді таулы жерде жүрген, мына жазыққа атымыз үйренбеген, шөбі жақпай жатыр, аттарымыз ауырып жатыр деген жаңа әлеуметтік желілерден естіп көріп отырдық бізде. Негізі енді бұл жол өте енді көбіне аттардың бәрі мына арнайы жасалған ат шабарларда шабады ғой. Бұл енді жолсызбен, тау, тас, өзен, қыр анау енді Астанадан шығып
Ұлытау облысының территориясы, Қарағанды облысының территориясы толығы мен тас деп айтса қартық айтпаймын. Шүкір-шүкір тастар, аттарға жаңағы ченгелдер, неше аттың аяғын сырып, бәрін емдеп, мен осы шабандоздарымыздың бірінші арқасы, екінші осылардың бәрін құлақтарына рация дейміз ғой енді, құлақтарына рация тығып қойып, сол бәрін контролсап, басы қасында шапқылап осылармен бірге шаптық қой. Өте енді жолдың азабын да көрдік, жақсылығын да көрдік, қаншадан мен таныстық. Енді тағы да бір айта кететін нәрсе, мынау қиындықтардың бірі, бірінші 600-де бір атымыз жаңағы інге аяғын тығып алып, буынын қайырып алып, бір атымыз жаңағы жарыстан шығып қалды. Соның өзін 2 күн сүйредік. Жаңағы, может, жаңағы 600-ге дейін жетіп қалатын шығар деген өзіміздің ниетпен, ол да бізді кішкене командамызды ұстады. Бірақ ол атты тастап 4 атымызбен жаңағы 601-600 шақырымның межесіне жеттік. Одан кейін ат ауыстырғаннан кейін қазақ негізі бекер қоймайды екен, бетпақ дала деп бекер қоймайды. Бетпақ далаға келген кезде, күн сыған кезде енді айта алмаймын. Өз құбылып тұрады екен ауа райы. Аяқ асты жел соға салады, аяқ асты жаңбыр жауа салады, аяқ асты жаңағындай ыстық бола салады. Енді ыстығы деген өте сұмдық. Мына Абылай хан, Кенесары ханның кезінде өздеріңіз білесіздер, 4000 қолмен келе жатып, сол бетпақ далада аттарының шөтіп, 2000 әскерінің аттарының бәрі жаңағы қырылып, жаңағы 2000 қолмен әзер өткен ары қарай. Сол нәрсе мысалға бізге тарих негізі қайталанады екен. Бізге қайталанып, жаңағы сол бетпақ далаға келгенде ана сары суларын ішіп, 4 атымыздың бірдей шауырып, іші кетіп, ой, бұ, шапқылап бәріміз емдеп жүріп, 3 аттың бетін бері қараттық, енді бір атымыздыке тоқтата алмадық. Сонымен жаңағы бір атымыз сүйеуден жарыстан шығып қалды. Сонымен ары қарай 3 атпен жалғастырып кеттік. Енді қиындықтары әрине көп, жақсылықтар да көп. Осы басында басталған кезде жігіттер бірінші күннен кейін кішкене бәрі қобалжып, енді қайдан келдік деген сияқты түрлерінде бір әсер болды, оны мен байқаймын ғой. Сонымен ақырын-ақырын екінші күннен кейін еттері үйреніп, үшінші күннен бастап бұлар жаңағындай жүлделі болуға, ұтуға, жаңағындай өздерін жігер алып, құлшыныс алдыға деген ұмтылыс пайда болып, мен өзім сондай қуандым. Осында бәрі кішкентайынан атқа мінген, бәрі жылқышы, біреуі жаңағындай сиыр бағатын, өмір бақи жаңағы ауылда аттың үстінде жүрген балалардан сұрыптап алып барғанбыз. Айдарханның өзі кішкентай кезінен атқа шауып, құйрығының қай атқа шапса да бірінші келетін өзі адам болады ғой, жолды жаңағындай, жолды балалар. Сол сияқты Айдархан, сол сияқты ылғи атқа шауып жаңағы бәйгітіп жүрген балалардан сұрыптап, солардың ішінен төзімді, жаңағындай салмағы жеңіл деген өңшең шабандоздардан жинап алып бардық. Рүстем мырза, осы жерде жақсының жақсылығын айт, нұры тассын дейді. Біздің Жетісу облысынан барған команданы айта кетсеңіз, және қанша ат қостық, шабандоздардың есімін осы жерде айта кетейік, ел біле жүрсін. Енді бұл жерде біздің капитанымыз Айдархан деген жігіт, одан кейін Азамат деген біздің Көксу ауданы Жарлыөзек ауылының округінің азаматы, Азамат деген анау ағайындар, оралман дейміз ғой енді, ар жақтан келген бауырымыз, қандастарымыз. Одан кейін Амангелді Зілиха Тамшыбаева деген ауылды білесіздер ғой, Көксу ауданында. Үйірде Айбол деген кішкентай кезінен шабандоз, кішкентай кезінен атқа шапқан батырымыз. Сол ауылдан Данияр деген ат баптап жүрген, бәленбай жыл ат қосып, аттың үстінен түспеген бала Данияр деген батырымыз бар. Одан кейін Жетіжал ауылынан Көксу ауданы Сабыржан, Нұрсапа Сабыржан дейміз. Өз кішкентайынан өзімнің атыма шапқан, бәленбай мәшіне ұтқан, бапкер болып та талай мәшіне ұтқан, сондай сол батырымызды бар. Одан кейінгі 5-ші шабандозымыз... Дұрыс, бәрін айттыңыз. Бәрін айттыңыз. Кім? Бәрін айттыңыз деймін. Бәрін айтты ма? Төртеу, өзі Айдарқан мен 5 адам ғой. Одан кейін жаңа біздің өз Алла Тағала өз бәрін сәтін салып бара жатқан кезімізде, мысалы менің мына Ақсу ауданында қапалда Чока деп айтамыз енді, Берікхан деген бауырымыз бар. Сол кісі бір атын Көктүйгін деген атын алып шықты. Ол кісінің әбден әлгі охотаға шығып жүрген жігіт қой, машинесінің бәрі оборудованный, сондай жаңағы рацияда, басқа да бәрі жағдай жасалғанда сол кісіні ертіп алдым. Бір енді Алла Тағаланың бізге беріп атқан бір сыйы шығар. Одан кейін жаңа мына Ақсуда Берік деген азаматтар, мына Қызылағаш ауылында тұрады. Ол да Берік деген азаматта өте бір ұйықтамайтын, сонғыл, сондай түнімен атқа қарайтын, сондай командамыздың
Одан кейін жаңағы өзімнің мына Көксоғыдан да Қыдырбек Бақыт деген жігіт бар, өзім құдам. Ол кісі жаңағы грузовой машинамызда, жаңағы канивозымызда айдап отырды. Ол кісі де жаңағы бәр жағына машина дайдайды, балаларға суында, басқасында, тамағында атты қарау жағы. Одан кейін мына Еркін деген бауырымыз бар осы жерде. Соның інісі бар Мұхтар деген. Ол біз жаңағы Қарағандыда олар 5-6 күн жатты бізді тосып. Біз Астанадан шыққан кезде біз аттарды Қарағандыға қойып қойдық та. Қараған Астанадан келіп Жезқазғанға олар аттарды сүйреп алып келді. Сол аттардың тамағы бір апта бойы сол аттарды жаңағы күйсіз кеткен аттарымызды күйлігіп сондай молодец. Өзіміздің мына жігіттердің бәрінің әр қайсының еңбегі зор бұл жерде. Жалғыз өзің жүріп ештеңені тындыра алмайсың ғой. Сондықтан өзімізде күні-түні аттардың бәрін енді бәленбай жыл ат жүгіртіп келатырмыз. Аттардың түріне қарап қандай күйде тұрғанын сезінетін бәріміз жылқысының балаларымыз ғой. Ақылдаса келе Аллаға шүкір осындай үлкен жетістікке жетіп жатқан жайымыз. Шапқан аттарымыз облыс атынан барлығы өзіміздің қазақтың қазан аттары ма? Барлығы өзіміздің қазақтың қазан аттары. Мен енді жылқышы болғаннан кейін өзімнен жеті ат қостым облыстың намысын қорғауға. Одан кейін жаңа айтып отырмын ғой, Көктүйгін деген Ақсу ауданында жаңағы Берхан деген ағамыз бар, сол кісінің Көктүйгіні. Сосын мына Қызылағашта Ақбүйрек деген жаңағы Берік деген бауырымыздың Ақбүйрегі. Одан кейін мына жерде жаңағы осы Талдықорған қаласының тұрғыны Еркін деген азамат бар, Берсімбетов. Сол Еркіннің Керді ауылы бар. Сол 10 атты алып бардық, Аллаға шүкір 10 атымызда осы елдің намысын қолдан бермей келді. Бәрекелді. Енді мынау жаңағы Ұлы Дала жорығының күнделігін қарап отырдық. Енді қазақ енді жылқы мінезді, жылқыға жақын халық болғаннан кейін делебемізді қозып қарап отырдық. Сол кезде жаңағы көп жігіттер бізге дайындықтың аз болып қалғанын жаңағы айтып жатты өздеріне. Біреулер енді біз қанша дайындық жасадық, бірақ мына жергілікті жерге кішкене қиын болып жатыр. Жаңа суы жақпайды, шөбі жақпайды, жері жақпайды дегендей болды. Айдархан мырза, дайындық қалай болды бізде? Бап қалай болды? Аттарды қалай баптадыңыздар? Қалай шабандоздарды қалай дайындадыңыздар? Біз вообще дайындалған жоқпыз. Мүлдем? Мүлдем. Жан жақтан жиналдыңыздар да ақылдасып шығып кеттіңіздер ме? Жоқ, жоқ. Біз дайындалмағанда бізге Рүстем ағамыз айтқан кезде маған 8 күн бұрын қалған кезде айттыңыз, иә? 8 күн бұрын? 8 күн бұрын. 10 күн бұрын қалғанда ғой. Осындай Ұлы Дала жорығы болады, сол жаққа барады. Иә, Ұлы Дала жорығы болады деп мына мен негізінен дайындық болғанда аттардың бәрін біз 4-ші 42 күні алып келдік. Бәрін менің конюшнем алып келіп, ат қорама қазақша айтқанда. Жетішал ауылында бәрін бір жерге ұстап, бәрін тамағын бірдей қылып, бірге тағалатып, аттың бәрін шабандоздарды сол 4-ші 42-ден бастап жинадық бәрін. Содан бастап, мысалға бір апта бойы бұлар аттарды мініп, бірге жаңағы енді уақытымыз аз болды. Басында енді бұл өзі әлгі жарыстың ережесінің өзі бекітілмей, мына 42-ке дейін бекітілмей тұрды да. 42-ке дейін бекітілмей тұрғаннан кейін біз енді бұны бола ма болмай ма деген көзқараспен қарадық та. Содан кейін аяқ асты жаңағы положениесі дейді ғой, енді ереже шыққаннан кейін біз қолға алып аттарымыз тауда жүрген аттарымызды таудан, өрісте жүрген аттарымызды өрістен бәрін басын құрап дайындығымыз аз болды, ол рас. Аттарымызға енді ол бұндай жорыққа шығу үшін ат кемінде 2 ай 3 ай бұрын қарауда тұрып жемсініп сондай күтімде болу керек. Біздікі 4-ші 42-ден басталған нәрсе бір 10 күннің ішінде біз аттарымызды қалыпқа келтіріп шамамыз келгенше және қазір көп дамыған ғой, міне витаминдеріміз көп, аямай бәленбай нәрсе қанша қымбат тұрса да бәрін алып сонымен әйтеуір қауылдап еті төмен аттарымыздың етін көтеріп жігіттерімізге жігер беріп бір апта бірге атқа мініп бұлармен бірге шапқылап осы жетісудің жерін кезіп біраз не бердік енді, бірақ енді уақытымыз өте аз болды. Атта шабандозда оның үстіне енді дода көрген, бәйге көрген, бір жағы таныс қой, дегенмен енді 1200 шақырым деген оңай емес. Мынау енді қазақ тарихында тұңғыш ұйымдастырылып жатқан дүние деп айтамыз. Ришат мырза, бұл қазаққа не берді? Мен ең бірінші айтар едім, бұл мынау қазақ жылқының тәуелсіздік алған күні деп. Біздің қазақ жылқы бұған дейін мысалы менен осы ұлттық спорттан бірнеше материал, бірнеше мақала, зерттеу мақалаларын жаздым ғой. Сол кезде жаңағы бір жазған кітабымның ішінде де бар. Ұлттық спортқа легионерлер ұлттық спортта да дендеп кетті деген үлкен жаңағы сараптамалық материал бар. Онда көбіне осы біздің қазақы ұлттық ойындарымыздың барлығында мынау шетелдің аттарының шабатындығы. Ал біздің өзіміздің
kazanatlardan barlığı sol soğun menen koydum soğunda kalıptı. Yeah. Solun en yazgın. Al en bugünkü günde onau en birinci biz pilottuk jaba oqu bu en birinci kazirgi pilottuk jaba bolgondan keyin bu bizim kazak jılkılardın tävelsizligin ornagan uakty kezeñi dep oylaym. Alqashqada jaña aytıp otur ne dayın az bolup qaldı dep dayındık. Basında bunu alqashqada aytıldı bunu hiç kim tüsine koygan joq. Bu ne joba? Bu kanday jarıs? Basında yelen etpey jaña. Ya 1200 şakırımdı kalay ötet. Ya kalay ötet. Bunu tüsine alğan joq. Sosın keyin sonduktan da bolar köbüsü kişkene jüretingdap jürtti. Artından keyin jeme-jemge kelip jaqındap kelgen kezde ол енді жылқымның жүрген азаматтардың мынау бәйгеге шығып жүрген азаматтарды түсіну қиын. Бұлардың түсіні өте бөлек. Бұлар аяқ астынан жаңағы бір арқасы қозатын аға нелер сияқты, ақындар сияқты бұлардың да арқасы қозып кетсе отыра алмайды. Сол уже жақындаған кезде бұлар сол арқасы қозып аттың басын жинап, сол менен ұлы дөбірге қосылып кетті. Ал ұлы дөбірге қосылып кетті дегенде енді біз аз болды деп ойлаймыз ғой. Не дегенмен әгі жараудым. Бірақ бұның барлығы кәдімгі жарауда жүрген аттар ғой, өткен күнделікті міністе жүрген, тауда жүрген, одан кейін жаңа қой бағып жүрген, кәдімгі шаруаның аты ғой. Ал күнделікті жарауда жүрген ат, бұл енді осындай 1200 шақырымды жүріп өту үшін де еліктің ерлігі. Мен тура сол осы мәреге жеткен кезде осы Рүстем мырза менен бірден хабарласып, сол жерде болған жағдайды, барлық сол жердегі әсерді тыңдап, телефон арқылы сөйлесіп жаңа біліп, одан кейін осы Жетісу газетіне қазанат пен азаматты сынға түсті деп сөйтіп мақала жаздық. Шынында арасында да бұл жерде енді жігіттің жігіттер шыдайды 1200-ге. Одан кейін аттың аты шыдайды. Жаңа айтып отыр, жолдың барлығы өте қиын, ауыр, өйткені біздің қазақ даласында енді алты материктің бүткіл табиғаты бар ғой. Оның үстіне қазір мысалы қазір емес жалпы мынау шөлейт жерде құмды жердегі кез келген малды таулы жерге алып баратын болсаң ол жерден міндетті түрде адаптациядан өтеді өйткені оның барлығы ауырады ал құмды жердің көбінде мынау жеп жүрген шөбінің барлығы тұзды болады да одан кейін ана майда шөп көрген кезде бұлардың іші өтеді керісінше аналар да осы құмды жерге келгенде сол жаңағы климаттық нелердің барлығын басып өтір ғой 1200 километрде. Ал енді оның барлығында оңай болған жоқ шындығы. Қарап осы жаңа әлеуметтік желіде одан кейін YouTube каналдарында бұны салып отырды ғой. Сол кезде бағдарлап қарап отырдық қой. Сонда шында жігіттердің енді нағыз намысқой жігіттердің бәйгесі ғой. Шын. Өйткені мінезді көрсетіп тұр ғой. Енді жаңа қараңыз, Айдекенің өзі мысалы алғаш келген кезде бұл қайда келдік? Алғашқыда дүбір-дүбір деді, ойбай деп дүбірге қосылды да кетті, артынан кейін уже қиындықты көрді. Анен көргеннен кейін бұлар қажи бастады. Одан кейін мысалы, мына Рекин сияқты азаматтар олар жігерлендірді. Бұлардың қайтадан намысы оянып, жаңа үміт ояна бастады. Өйткені алдыдағы 19 команда, 19 команданың шетінен өзі шығып жатты ғой. Сол кезде бұл кісілердің өзінде үміті, анау жеңіске деген үміт ояна бастады ғой. Сол үмітпенен бұлар мәреге дейін былай келгенде ат, азамат, одан кейін ішкі мынау рух дейміз ғой, сол үшеуі қатар шапты ғой. Сол бұларды сүйреп алып келген ең бірінші сол рух қой. Неге? Мәреге сүйреп алып келген. Екінші орын алып, бұл енді жаман емес. Ал енді келесі жылы Құдай берді бұны өткізетін болатын болса, бұл үлкен дүбір. Бұл дәстүрлі түрде жалғасын тауып тұра ма енді? Табады деп жатыр енді, дәстүрлі өтеді деп жатыр. Дәстүрлі түрде жалғасын табады деп жатыр. Өткенде жабылу салтанатына Түркістанға спорт министрі Абаев мырзаның өзі сондай бір жаңағындай басында көп адамдар енді мына 1200 шақырымда ат өте ала ма, адам өте ала ма, ат өледі, үйтеді, бүйтеді деген үлкен қауесеттер, үлкен жаңағындай халық арасында дүбірлең пайда болды ғой енді бәрі сенімсіздік білдіріп мынандай жобада енді бәленбай өтірік айтпасам төрт команда кірдік және командадан шықпаған басынан жүрген азаматтардың бәрі жеке-жеке болып әрқайсысы келді бірақ бәріне сыйақы берілді соның бәрі намысты жігіттер ғой намысты әрқайсысына мысалға атпен келгендердің бәріне 1 миллион теңгеден сыйақы берді командадан шығып қалса да сондықтан келесі жылы бұны биылғы жобада
Bunu indi jobanın avtoru Bakhtjan Turlubayev degen azamat eken, öte bir bilimdi, sonday bir jan-jakta, osunun bärin akıldaspay eştiñe şeşpeytin, sonday bir kazaktın mañdayına bitken, jaña ulttık sportka janaşar azamattın biri eken, özüm tuğan bawırday bolup kettik, osı 16-17 gün birge jürüp. Sol azamat bar, jañağı Abayev mırzamız bar, sport ministri bäri kelesi jılı osıdan çempionat meri ötkizemiz degen özlerinin josparı bar eken. Kazakstan endi öz jerinde bolıp jatkandan keyin endi iki komanda mümkün üç komandağa deyin özleri jañ qatıstıra alatın mümkündikleri bolatın şıgar. Ötken endi birinci orında Mangistau alsa, Mangistau bir komanda kirgizet, Jetsu oblısı ikinci de ikinci orın alıp tırmız. Endi bizde Kazakstan'nın jañ qurama komandasına, zbornoy deydi ğoy, qurama komandasına bizde iliktik dep özüm işte oylap otırmın. Bul jobanın несі өте зор болашағы. Өйткені бірінші өтсін, бірінші рез өткеннің өзінде қаншама халық қолдап кетті. Қаншама өзіміздің спорт министрлігіндегі осы үкімет тарасында президентіміздің өзіне дейін бұл жобаның болашағы зор екенін, жаңағындай қазақтың рухын оятатын бәрін көздері көріп отыр ғой, өздерінің бәрі соны қолдап отыр. Енді Алла бұйырса бұның болашағы зор. Енді қазан аттарымыздың күні туған күн деп жоба деп айтсақ, бірақ бұл жобаға асыл тұқымды аттар да қатысты ғой. Бұл енді бізде көп адам негізі қате түсінеді де, бізде енді мынау анау ашаршылық кезінде өздеріңіз білесіздер, Совет үкіметі кезінде 30-шы жылдарда ашаршылықтың басында қазақтың мақты деген жылқыларының бәрін алып кетті ғой мысалға. Алып кетип, одан кейін бізге кейіннен жаңағы маңғол тұқымдас бір деңе жабы жылқыларын әкеп Қазақстанға әкеп қайтадан елге таратты мысалға. Соның біз енді қазақы жылқы деген жабы жылқы мемізге ұялап қалғанда қазақы жылқы дегенге. Қазақы жылқы деген бізде қазақтың қай байы болсын, қай мысалға Құнанбай атамыздың өзі Меккеге барып мешіт салып қайтқанда бір үйір араб жылқысын айтып кейін. Әр байдың үйірінде жаңағы малға мінілетін, бәйгеге жаңағындай додаға түсетін әр үйір неде асыл тұқымдас жылқылар болған. Енді қазақтың қазір Құдайға шүкір біздің Қостанай жылқының да тұқымы бар ғой мысалға. Міне менің алып барған аттарымның мысалға жетеуінде де Қостанай қаны, Қостанай жылқысының қаны бар. Шешелерінің бәрі Қостанай, әкелерінің бәрі жабарлас, өзіміздің жаңа қазақы деп танимыз ғой. Ал негізгі қазанат деген ұғым негізі теңеу де, біздің ұғымда теңеу. Қазанат деген жаңағындай отқа салсаң жанбайтын, көкпарға да салатын, жорыққа да мінетін, жауға да шабатын, бәйгеге де қосатын атты қазақ қазанат деп теңеу жасағанда қазанат бір, бір қазанда қайнайтын ат деп теңеу жасаған. Ал енді бізде көбінде ұғады қазанат деген тұқым деп есептейді. Ол Қазақстанда туылған, Қазақстанда өсірілген жылқының бәрі өзіміздің қазақтың аты деп есептеуіміз керек. Сондықтан бұл жерге қосылған аттардың бәрінде әрине бәрінде қаны бар аттар. Қаны бар ат болмаса бұл жерде жаңа жүрек қағысы дейді. Бұл жерде 50 шақырымда түскі 2 сағат береді. Жаңа 50 шақырым ертеңгі 7-де бастасаң, 50 шақырымда 6 сағаттың ішінде өтуің керек. 50 шақырым түскі ас ішеміз. Сол кезде жаңағы ветконтроль дейді. Ветеринарлар толық аттың жүрісін, ақсамады ма, жүрек қағысы, ішінде тамағы бар ма, жоқ па бәрін толық өткізеді. Ал егер атың одан өтпей қалды ма, жарыстан шығарылады. Сондықтан мына негізгі қаны бар өзіміздің мына Қостанай қанында басқа да қаны бар жылқылардың мүмкіндігі енді жүрек үлкендеу бола ма, орысша айтқанда восстановление дейді ғой, қазақша айтқанда өз өзіне келуі жылдам да, жылдам. Одан кейін жаңағы үлкен қазақша айтқанда шоқырақ дейді ғой, енді желісте, желіске дейін, желістен ары шоқырақтарда мына қаны бар жылқының адым үлкен болады да. Адым үлкен болады. Ал мына біздің жабы жылқы, өзіміздің жаңағы малға мін жүрген, сойысқа неғып жүрген, олардың адымы сақтау болады да, кішкене аналардың адымына ілесе алмай, кішкене жүрегі қағып, ішін соғып, сөйтіп қалатын кездері бар екен. Сондықтан біздің өзіміздің мына Қостанай жылқының тұқымы міндетті түрде болу керек екен. Менің түсінгенім. Содан кейін бұл жарысқа қатысқанда, мысалға, қазақ біз ат пішеміз ғой. Айғыр деген дүние, айғыр дегеніміз бұл жарысқа негізі кем жаралмай, жарамайды деп айтсам артық айтпаймын. Өйткені айғырлар аз келді. Біреу екеу келгісе келген шығар. Көбіне 10 жастан асқан, жаңағы әбден мініліп жылқыға. Жас аралықтары қанша болды? Жылқылардың қатысқан жас аралықтары қанша болды?
Bizdin aparğan, men özüm surptap aparğan jılqılarımın bäri jası 9-10'dan joğarattar boldı. 9 jas, 10 jas. Üytkeni men de äkemiz 30 jıl jılqı baqqan, jılqığa qanday attın şılaytın, kökbarğa qanday attın şılaytın bärin bilip öskemiz ğoy, kişkentayımızdan at jügürtemiz, atqa şapqanbız. Sonuqtan men surptawımda 9 jastan jası kemat bolğan joq. 9'dan joğır. Özüm alıp barğan attardın bäri 10 jas, 10'dan asqan. Bäri jañağınday pişip attar. Bir ayğır aparğamız yok. Ayğır degen mazası ketet. Azın ayt köptü görse jañağınday jäylimniñ özinde tünde koyup koysaŋ jibiñ düzüp ketedi eken köbine jañağınday ayğırdıñ bir jerde mınanday 1200 şaqırımda ötüp ötetin şıgar. Endi mineziñe baylanıstı eken da. Sonduktan köbine jañağı jasamalı, jasıl kön qazaqtıñ osı jılqqa minip jürgen kazanatlar gana jaraydı eken. Oğan közümüş et. Biz endi jılqını jalpı bilgenmen onun baptauın, ar jağındağı onu jaŋa ustau, kalay onu jaŋa jem şöbün beru degen sındı köp nerselerin bile bermeymiz. Jaŋağı mına ulu dala jorğının kündelügün körüp otırganda alğaşkı gündürdün bastap osı batıstık jılqılar alğaşkı orındı bergen joq. Ol Maŋgıstau oblısı, ol jarış jolunda Aktöbe şıgıp kaldı. Munun barlığı jañağı mına jergilikti jerge baylanıstı ma beri qaray Qumdaut Şöleytke qaray kelgenden keyin odan keyin jañağı mına Qızılorda oblısına jaqındagan waqıttar Türkistanğa jaqındagan waqıttarda älde qanday da bir taktika ustandı ma biz qanday taktika ustandık bul endi 1200 şaqırımdı uyumdastıruvçılar aytdı alğaşında şabandozlardıñ özi tüsünbey attarın qıynap alıp artınan boldırıp jatdı dedi biz qanday taktika ustadık biz endi bärin Toluğum ben özüm kontrolde ustap oturdum. Kapitan komandamız Aydarhan'ın kulağında ratsiya boldı. Endi balalardıñ bäri bulardıñ eñbegi öte zor. Birge bäri bir jıdırıqtay bolıp bir-birini tastamay. Bizdiñ endi komandanıñ endi Alla Tağala özü bir sätin salıp öñşeñ balalardıñ bäri bir-birini tanıtın, bir-birimen bawırmal bolğan balalar bir-birin biriw tastamay kädim. Bul endi jorıqtıñ maqsatı Bul jeke özüñniñ atıñ bolsa, öz atıñ bolsa, ol jarası jeñil goy. Şabasın da kete beresiñ. Bu yerde jawğa şapqan sıyaqtısıñ goy. Komandıñ jañağı äskeriñniñ bir adamın tastamau, bir atın boldırtpau, sonday jañağı bes atpen çıktıñ ba, sol bes atı sol diktegen mejege jetkizu maqsatıñ. Endi kibirde biz birinci mejedege jetken kezde biz tört atpen jettik. Bir atımız jañağı oqıs jağday degen boladı goy. Çıqan qorqa ayağın tağıp alıp, buunıñ qayırı baqsap qaldı. Bıraq Bizdin balalardıñ bir-birimen eñ birinşi awız birligi mıkty boldı. Odan keyin kanday da bolsın, kay attıñ, kanday jağdayda turgan närsesin köre alatın özümizde sonday ne boldı? Allah'tıñ bergen endi darı deydi ğoy bulayşa aytqanda. Är attıñ özüniñ kıymılı, anau nege büytip kelatır, onıñ bärin uçitıp etetiledi. Endi orısı aytqanıma keşiresizler. Bärin bağdarlap karap kele jattık. Kasımızdağı jigittердиñ bäri är qaysısının özüniñ ornı bar da. Biriw jañağı mınanday, biriw bulay degen sıyaqtı. Sonımen komandamız öte bir splaçonnıy deydi orısça aytqanda. Öte bir bereke birlikte sonday bir keremet bir Alla Tağala bizge bir nurın şaştı ma. Odan keyin jañ siz aytıp atsız. Maŋgıstau oblısının endi birinci orın alğanı bulardıñ Maŋgıstaudıñ attarının bäri bular Fransa'da şaup jürgen özüñiz bilesiz. Fransa'da şaup jürgen, Fransa'dan 1000 şaqırımda otıp Qazaqtıñ aday jılqısı. Ya, aday jılqısı deyip. Ya, öñşeñ ol jerde de bäri qandı jılqılar. Ar jağında türkmen jaqın, teken jılqısı aralas Qazaqımen. Qazaq jılqıga jañağı arab jılqısı aralas degen sıyaqtı bulardıñ jılqılarının bäri qandı. Anau Fransa'da 2 jıl burun pandemiyanın aldında körsetip jatdı ğoy aday jılqısı 1000 şaqırımdık. 1000 şaqırım ba, 300 şaqırım ba, sonday 150 şaqırım ba, sonday ülken jarıstarda adaydın jılqılar. Olardıñ bäri bärinde täjiribe bar birinciden. Şetelge şıgıp osı marafonmen aylanısıp jürgendir. Sonduktan olardıñ jañağı taktikası da attarının dayındaluğu da basqası da bäri küçtü boldı. Endi Aktöbe oblısı köş basında boldı. Ekinci etaptıñ 28 günge deyin Aktöbe köş basında boldı. Aktöbe men 28 günü biz endi amal jok, jarıstık. Aldıga karay ümtılasın goy bizdiñ. 28 günü jañağı jarıstıñ ayaqtaluuna bir sutka kalganda, 1000-ci kilometrdiñ 1100 basталган кезде biz Aktöbe men 35 şaqırım, 40 şaqırımday dizgin işi jarıstık. Maŋgıstauımız bar, jañağı Aktöbe sol bizdi kuam-kuam, çapkılap kuam dep, bıraktarız jaramay, olar jañağı çıkıp kaldı. Biz endi ekinci gün, jañağı 29 günü Maŋgıstau men jarsamız degen oyumuz bolgan, bırak sol 28 günü bir atımız ayağına nakav alıp kaldı da, sonu men ekinci orında kanagat etip, sol attı
мәреге жеткізуге тырыстық бәріміз команда болып. Енді адай жылқыларының мықты екенін көрдік. Бірақ оларды да ұтып алатын біздің аттардың да қалай айтса болады. Мүмкіндігі бар дейсіз ғой. Мүмкіндігі өте зор, ұтып та қоятын едік. Енді бұлардың өзі өздеріңіз байқаған шығарсыздар. Маңғыстаулықтар анау диктеп ауылдарынан шыққан кезінде жол сапарының өзінде қазақ үй тігіп тұрып, ел болып тойлап, батасын беріп, дұғасын беріп шығарып салды. Көрдіңіздер ғой? Бұл жарыс басталмай тұр. Иә. Иә. Біздікілер, біз өзіміз жаңа ұрандап шықтық, енді ауданымыздың ақсақалдары батасын берді, сөйтіп шығып кеттік. Бұлардың өзі 12 күн бойы дұға жасалған. 12 күн бойы Құдай тамақ таратылған. Соның күші Алла Тағаланың дұғалар Алла Тағала қабыл етті. Ол бір жағынан енді жігіттерді де рухтандырады ғой. Рухтандырады ғой. Бұлардың мысалға Маңғыстау облысының жай осы команданы алып баратқандарына 15 миллион теңге бөлінген. Жігіттер азаматтар жинап берген ба, айтып отыр. Енді біздікі енді оның қасында жоқ пен тәнді. Сіте тұра енді бастысы. Иә, жеңіске жеттік, тұғырдан көріндік. Енді қазір үлкен бір мынандай бір бұның айналасында да мәселелер көтеріліп жатыр. Мәселен, біздің ұлттық спортымызда, ат спортында өзіміздің құлтумаларымызды қалай, оған қалай көңіл бөлеміз, қалай көбейтеміз, қандай жағдай жасаймыз деп не жасалып жатыр? Жоқ, жалпы бар ғой. Мынау қазір ұлттық спортқа біз бұған дейін көңіл бөлінді дейміз ғой, бірақ көңіл бөлінген күннің өзінде біз соның барлығын бір шоу программамен ғана жұмыс жасап жүрдік. Ендігі кезде бұл жылқының кәдімгідей өркендеп дамуына кәдімгідей белсене қатысады, атсалысады, жақсы жұмыстар жасайды. Енді соның бірден бір үлкен жобасы жалпы өзіміздің ұлттық мынау қазақ жылқылары дейміз, басқа да осы бірінші пилотты жоба ғой. А енді бұдан ары қарата бұның жаңағы мынау селекциялық жұмысына да көп көңіл бөледі деп ойлаймын. Өйткені осыдан кейін мынаның барлығы кәдімгідей үлкен бір әлеуметтік желіден де қарап отырдық, жалғыз Қазақстан емес, кәдімгідей дүркіретіп жіберді. Мынау жақын көршілес қырғыз, өзбек мемлекеттерінде, мысалы ресейде, мысалы соның барлығы. Ал енді одан кейін бір нәрсе, мына дүниені естен шығармауымыз керек. Енді әне күні тура осы ұлы жорықтың мәреге жететінен бір күн бұрын, екі күн бұрын, мысалы мемлекетіміздің басшысы Түркістанда болды, Киелі Түркістанда. Нақ осы ұлы жорықтың жаңағы екі күн екен осы Түркістан, Киелі Түркістанға келетінін жаңағы сөзіне тілге тиек етті. Бұның барлығы мемлекет басшысының нақты назарында деген сөз біріншіден. Екіншіден мынау жаңа Рүстем мырза айтып отыр, адамның ниетіне байланысты. Жалпы не нәрсені болса да адамның өзінің ниетіне, киесіне қарата беретін дүние. Бұл бәйгеден келу, бәйгеге шабу, бәйге атын ұстау, бұл кез келген адамның маңдайына бұйыра бермейтін бақ. Бұның да өзінің үлкен киелі ұғым екені, бұл кәдімгідей босағаға бітетін кие екені белгілі. Ал енді осы біздің Жетісу облысының командасының екінші жүлделі орынға орналасының өзінде де бір үлкен кие бар. Енді жарайды, жаңағы ненің Маңғыстаудың жылқысы, енді адай жылқысы, ол енді кәдімгідей сытылып қалған, бұған дейін жарыстарға қатысып жүрген, не ғой, командалық бұл жерде жұмыс жақсы жүрген, дайындық жақсы болған, жалпы ел болып, жалпы жүйе бар оларда. Ал енді біз жаңадан құрылып, жаңадан барып жатырмыз, облыстың өзі жаңадан құрылып жатыр. Оның үстіне аттың өзі мысалы өзінен 7 жылқы, одан қалғаннан 3 жылқын шығарып, соның ішінен іріктеп 10 жылқыны алып барып, соны неге беріп отыр? А бірақ мен бұл жерде ең бірінші қазанат дейміз, азамат дейміз, соның жоғарғы басында да тұрған осы бір кие ғой деп ойлаймын. Неге десеңіз, 2019 жылғы ғой, Тарбағатайда үлкен жаңа 140 шақырым болған. Сонда мысалы Рүстем мырзаның қыз Ирена мысалы сол бірінші келді. Ал оғыдан кейін де, оған дейін де мысалы бірнеше бәйгелерде мысалы жүйрігі не бәйге алып жүрді. Ал енді осы жорыққа, осы Рүстем мырзаның бастап баруының, одан кейін жүлдеге қол жеткізудің өзінде де сол ана босағаға біткен кие деп ойлаймын. Сол жігіттерді де барлығын жетелеген сол жүлдеге таласу сол бір. Әйтпесе мысалы әгі осы жерде отырып әйтеуір ат дегенді білеміз, жылқы дегенді білеміз, ұлттық спорттан бір кішкентай болса хабарым бар деп мені егер сол жерге жіберетін болса, мен шаң қауып сол орта жолда қалар ма едім. Ал сондықтан осындай неге
nesi var, ikemi var. Odan kiyin özüne bir anau sol bosagasından ber qarta bayge alıp kelatkan azamattardı kosu kerek jäne solar jetekşilik etu kerek. Al endi ulttuk sportka buğan deyin endi esteriñizde bar şıgar. Мына әлеуметтік желілерде бүткіл эфирлерде тарап кетті ғой ұлттық спортқа қандай қиянаттың жасалғаны, қандай қаражаттың құйылып, бірақ сол діттеген жерге жетпеген. Ал енді бүгінгі таңда бұл енді кәдімгі мемлекет тарапынан кәдімгі қарауға алынады. Мысалы, әне өткенде ғана бір азаматтың болған оқиға дейді, енді аңызын есіменен негіз аңызын түбінде де бір шындық қой, бір әңгімесін оқын. Ана бір байдың бір несі болады. Биесі болады, байталы болады. Соны бір сыншы айтады да, мынау ішін көрсетпейді екен, мынау нағыз тұлпардың несі. Мынаның жатырынан жаңа тұлпар туады дейді. Бірақ бұны кез келген жаңағыдай айғырға шаптырма. Бұны жаңағыдай киесі бар, бәйгенің тұқымы бар. Болмаса, бұл өзі нені істейді, тауы болады бәйгені дейді. Соны жаңа ешкімге нестемей, жаңа бай бүткіл жерді аралап, жаңағы нені асыл тұқымды айғырды іздейді ғой. Соны таппайды, бір күні қорадан жаңа жебін үзіп кетіп, жоғалып кетеді. Сонда бәленбай күннен кейін оны табады. Сонда Қостанай жаққа кетіп қалады, сол Қостанайдан барып табады. Сонда бір қойшының бір арық-тұрық бір айғырына барып, соның жанында ескелеп тұрады ғой. Сонда жаңа бай иесі келіп, сондағы тапқан жылқын жаңа өзің табады дегенде тапқаның осы ма деп жаңа өзінің несіне байталына месінбей басынан қамшымен ұрып та кетіп қалады. Сөйтсе, сол жаңағы қойшының жаман несі деген, ол босағасынан бәйгеге шауып, бәйге алып жүрген азаматтың жылқысы екен. Ал ол сол бір бәйгесіне қастандырса, содан баз кешіп кеткен екен. Содан бәйге таппай жүрген ғой. Содан ана байтал келген кезде оның үміті оянып, содан шыққан тараған құлын қазақтың атын шығарған кәдімгідей үлкен бәйгелер болады. Сонда бұл кие. Бұнда да кие. Сондықтан жай адамды, бекер адамды мысалы жібере беруге де болмайды. Және осындай ұлттық намыс көтерілетін, ұлттық дәреже көтерілетін спортта осындай азаматтарды жіберу керек деп ойлаймын. Жақсы айттыңыз жаңа, қазақтың қазанаттарының, қазақ аттарының бағы жанған күн мына, ұлы дала жорығы соның бағын жақты деп. Бұған дейін оның бағын кім байлап келді? Рүстем аға. Енді қазақтың өзі емес пе? Кімге кінә айтасыз? Өзіңіз қарап отсаңыз, біз 2009 жылы біз ұлттық жаңағы клуб аштық. Көкпарын 2009-да ғана ашылды біздің Алматы облысы кезі ғой ол кез. 2009-да біз қарап отсаңыз, сол кезде Орынтай деген ағамыз бар, сол кісі директор болды, мен сол кісінің зам директоры болдым. Сол кезде сол клуб ашылған кезде Көкпарға бізде Алматы облысында 12 жігіт таппағанбыз. Сол кезде. Енді Аллаға шүкір, қазір даму үстіндеміз. Қазір енді қарап отсаңыз Шымкентте, мысалға Шымкент өңірінде, Түркістан облысында қарап отсаңыз 10,000 жігіт атқа мінеді да, 10,000 жігіт. Тараз елінде, мысалға Жамбыл облысында 3,000-4,000 жігіт атқа мінеді. Біздің Алматы облысында мысалға 12 жігіт таппау деген сол кезде сұмдық қой енді. Содан енді Аллаға шүкір сол дами, қазір міне 2022 болды ғой. Содан бері қарай 13 жылдың ішінде сол көкпарыңыз бар, басқамыз бар, осы қазір Сарқан ауданына ба дейін дамып тұр қазір. Енді кішкене ұйықтап жатқан Ұйғыр ауданы мен Алакөл ауданы болып тұр бізде қазір Жетісу облысында. Бірақ Аллаға шүкір ол да дамиды. Сарқандқа жетті, Сарқандтан ары қарай ұшқыны кетіп жатыр. Енді біздің мына көбіне осы билікте отырған ағаларымызды көбіне қарап отырсаңыз, бізде Жетісу облысының өзінде көбіне волейбол, футбол деп жаңағындай сондай нелермен ұлттық спортымызға көңіл мүлдем аз бөлініп жатыр да. Біраз бөлінді. Мынандай марафондарға осындай азаматтар мысалға үлкен 1200 шақырымды аттың үстінде өту, ертең мысалға бұл жастарға үлгі ғой. Қазір қарап отырсаңыз, мына балаларымыздың бәрі қолдарында планшет, қолдарында телефон, тайға мінетін, атқа мінетін ауылда бала қалмады былай қарап отырсаң. Сондықтан осындай балаларымызды дәріптеп, осындай 1200 шақырымда талмай ат үстінде жігітше батырларша өтіп келген балаларды дәріптесек, соған қарап үлгі алады да жастарымыз, өсіп келе жатқан балапандарымыз, балаларымыз. Негізі аттың үстінде жігіт рух алады.
енді дух дейді ғой, былайша айтқанда. Рух алады, рухы жігерленеді. Жаңағындай жерде жүрген адам мысалға, жерде жүрген адам жай бір не боласың да аттың үстінде сен тақымыңа көкпар түскен кезде сен алдыңда жарма басқа мешінге қарамайсың. Сондықтан қазақтың балаларын жаппай атқа мінгізуге тырысуымыз керек. Әр ауылдарда, әр аудандарда мынау ұлттық мектептерді ашуымыз керек. Ақырын-ақырын ауылдағы жас балалардың бәрін осындай ұлттық ойынға атқа мінгізуімізге тырысуымыз керек. Атқа мінген баланың жаман болғанын көргеніміз жоқ, өзіңіз білесіз ғой, ата-бабаңыздан. Қазір өзіңіз біздің исі қазақтың бәрі мысалы өткенде марафон дегенде өмірі бәйге тұрмақ атқа мініп көрмеген адамдар балет етіп отыр. Осы біздің Жетісу облысының командасына жандары шығып отыр. Неге? Ол біздің ата тегімізден, ұрпағымыздан жылқы десе, жылқы мен қазақ бір тектес дейді ғой енді. Сондықтан мына жас өсіп келатқан жас өспірімдерімізді телефонға байламай, планшетке байламай атқа мінгізу жолын қарастыруымыз керек. Енді көбіне өзіңіз білесіз енді. Қазір енді Құдайға шүкір Жетісу болып жеке бөліндік қой. Қазір енді бір сын қоя қоймаймыз ешқандай да. Енді Алла бұйырса үлкен мемлекет басында отырған, болмаса жаңағыдай облысымызды басқарып отырған азаматтардың бәрі осы ұлттық спортқа көбірек көңіл бөледі деп өзім есептеймін. Өйткені Аллаға шүкір Жетісу облысының Жетісу болып бөлініп шыққандағы үлкен жеңістеріміздің бірі осы марафондағы 1200 шақырымдағы екінші орын алғанымыз мысалға. Аллаға шүкір басы жаман емес, біздің әлі облысымыз өркендейді, ұлттық спортымыз әлі биік биік шыңдардан көрінеді деп есептеймін өзім, Алла білсін. Мына жерде жаңағы Рүстем мырза жақсы айтып отыр. Ана кімнің жақсы сөзі бар? Парламент мәжілісінің депутаты Нұртөре Жүсіп ағамыздың. Егер қазақтың рухын сындырамын десең, онда аттан айырып таста дейді де. Мысалы жай келе жатып аттың үстіне бір отыра қалсаң, кәдімгі делебен қозып бір рухын көтеріліп қалады ғой. Шынында да ол аттың өзінің қасиеті. Жаңағы атқа шынында да жиі отырғызу керек баланы деп отыр ғой. Шынында да сол ұлттық спортты қайтадан дамыту ең бірінші осы жасөспірімдерден бастау керек. Сосын бізде қазір мынандай дүние қалыптасып қалған. Жалпы біз ұлттық мынау дәстүрімізді, мынау жылқыны ұлттық спорт дейміз де, бірақ сол спорт деп отырып оның басына тек қана менеджерлер ғана келіп отыр. Спорттық менеджер болу керек, ал дәл осы ұлттық спортқа келгенде бұл спорттық менеджердің керегі жоқ. Неге десеңіздер, сол спорттық менеджер деп отырған адамдардың барлығы ұлттық мына дәстүрді, мына біздің қазақтың жылқы өнерін, жалпы ұлттық өнеріміздің жаңағы есі мұрына бармайтын азаматтар. Өйткені түбіне жетіп құрдымға жіберетін солар ма? Бұлардың барлығы қандай жағдайда? Ең бірінші бір күндік мынау жылтырақ дүниеге ғана кәдімгі көңіл бөліп кетті. Мысалы анау Азия чемпионатын өткіздік, әлем чемпионатын өткіздік дейді. Ол бір күндік қана не? Бірақ оның артындағы ертең соның ұрпағын жалғастыратын дүние жоқ. Ана жерге алып келді, небір жаңағы шетелдің аттарын түгелін әйтеуір бір күнге бір бедел үшін жұмыс жасады да, ол мемлекеттен ақша бөлінді, соны игерді. Сол үшін жаңағы соның барлығын жабу үшін бір күндік шоуға жұмсады. Ал сол ертең күні бір айдан кейін тағы да бір сондай жасар, сен ат таба алмайсың, өйткені ананың барлығы сырттан келген аттар. Сырттан келген ат. Ал біздің оның соңында мысалы кез келген футболды алайық мысалы. Футболды алайық. Оның жас өспірімдері бар, одан кейін жастар арасында бар, жаңағы қосалқы құрамы бар, одан кейін негізгі бөлім бар. Осы бар негізгі құрамда анау менен не істеп отырасың, толықтырып отырасың. Тура осындай лига жоқ бізде мысалы. Ал енді мен жаңа кім Рекең жақсы айтып отыр, Рүстем мырза. Сол 2000 жылдардың енді орта шеңінен бастап мен осы неде көптеген спорттық жарыстарға қатыстым ғой. Сол кезде Орынтай ағамызда да жалпы Алматы облысында көкпардың дамуына үлкен үлес қосқан осы Орынтай ағамыз. Одан кейін Рүстем жанында жүрді. Одан кейін ол көкпарды бір неге жүйеге қойып алғаннан кейін артынан кейін сол көкпарға шабатын ең бірінші оны сен бір жерден бір дәу құлдырып атты алып келмейсің ғой. Оған бірінші тайынан бастап дайындайсың. Одан кейін тай нені тайды қолға алды ол кісі. Бірақ сол көкпарға да сырттан аттарды кіргізіп жатқан соның барлығын мынау жүйелі түрде бар ғой, жүйелі түрде соның барлығына кәдімгідей жұмыс жасады. Бүгінгі күнде қазір кішкене болса да мектеп, біз онда өзіміздің қазақ аттарды қолдау үшін бір қандай да бір заң ереже шығаруымыз керек шығар. Енді келе жатыр сол дүниеге. Енді қазір Құдайға шүкір барлық осы Қазақстанда қолтумамен айланысып жатырмыз. Біздің өзімізде, менің өзімде екі шайғыр үйір жаңағы өзіміздің жергілікті жаңағы қолымыздан туған сондай жылқыларды өсіріп жатырмыз. Менен басқа да қанша азаматтар осы асылдандыру процесін жүргізіп жатыр енді болашаққа.
Енді жаңа Рекеңнің айтып отырғаны, әр нәрсенің басында өзінің білетін маманы болсын деген. Жанашыр. Жанашыр. Бізде енді өзіңіз қарап отырасыз, ұлттық спорт, ұлттық мектептерде атқа міну білмейтін, көкпардың есім білмейтін, әйтеуір күнін өткізіп пенсияны күтіп отқан адамдарымыз жоқ емес рас қой, бар ғой. Сондықтан соның бәрін кішкене мына халықтың ұлттық басқа дүниені білмеймін, мына ұлттық дүние, ұлттық дәстүріміз, ұлттық спортымызды өсіреміз, өндіреміз десек, осы маман мәселесін өте мұқият қарауымыз керек та. Қаншама біз енді көзімізден жас алып та талай жылап тұрып айтқан күндеріміз болды, бірақ ескерілмей жатыр. Күнігеше мынау осы өткен ұлы дала жорығының бас төрешісі кімдер болды? Ұлы дала жорығының бас төрешісін шетелден алдырды. Шетелден алдырды, мына ветеринарный бригада келді бір, одан кейін жаңағы бір Ресейден орыс әйел келді, осы марафондарды өткізіп жүрген бригада. Енді әділсіздік болмасын деген мақсатта негізі өзіміздің бүткіл осы бәріміздің облыс-облыстың адамдарының қалауымен жаңағы шетелден алдырттық. Иә, бұра тарту болмасын, әділдік болсын деп. Соның өзінде де мысалға бізді енді білмеймін, көбіне марафондарда жаңағындай осы жерде Қазақстан чемпионаты болды, былтырғы жылы. Қырғыз-қазақ-қырғызда 120 шақырым, 150 шақырым қырғыздың Москвада отып жүрген аттары келді осы жерде. Оны да мен ұттым мысалға. 140 шақырымдағы ұлы аламан Гиннес кітабына кірген қыз жиреннің иесі, оны да біз ұттық. Содан кейін ба әйтеуір артымыздан түсіп аяқтан шалу дүниелері көп болды бізде. Артқа қарай қаншама бізді штрафовать етті. Әйтпесе штрафымыз жоқ болса елмен теңесіп отып та қоятын күніміз бар еді. Ондай болады ғой, енді бәйге болғаннан кейін дүбір болғаннан кейін ондай болады. Қандай нәрсе болсын, ол басы болғандықтан енді жобаның керемет қып ұйымдастырған, мынау енді мен айта алмаймын, далада ресторан сияқты тамақ береді, аттарыңның жемшөбі қамтылған, бүткіл енді атқа жағдай жасалған, әр атқа жеке-жеке жаңағы конюшня сияқты далалық палаткілер тігілген. Сондай-сондай әр балаға жаңағындай бір-бір жататын спальный мешок дейді ғой, ұйықтайтын жаңағы матрасы бар, басқасы бар, бәрімен қамтылған. Енді жобаның анау А буквасынан бастап Я буквасына дейін толық қамтылғанда өте бір керемет ұйымдастырылған. Мынау енді айтып таусалмаймын. Бұл енді қазақтың ана Париж-Дакар сияқты болады ғой. Бұл марафон. Париж-Дакар сияқты үлкен марафон болады. Мықты жоба болды. Мына болашағы өте зор болады. Негізі жүйе сол үлкен марафондардың жүйесін алған. Өйткені ана бағалау несі де қайтадан жаңаға жарысқа қосу, жарыстан шығарып тастау, штрафтап нелер. Соның барлығы үлкен марафонның бұл жүйесі. Сол жүйені алған, а сол жүйемен жұмыс жасайтын болады. Ертең әлемдік деңгейге шығады міндетті түрде. Өйткені біз енді әлгі бәйге екенде өзіміздің қазақ дүниемен шаға беруге де болады, ал бірақ ертең оны әлемдік деңгейге шығару үшін ең бірінші оның концепциясы, жүйесі, мынау ережесі түгел құрылу керек қой. Ол соның барлығы мынау әлемдік стандартқа сай болу керек та. Сол үшін оны ары қарата дамыту үшін, оны шетелге шығару үшін ең бірінші осының жүйесі. Сондықтан бұл жүйе маған ұнады шынында да. Бәрекелді, енді мынау ұлы дала жорығының жаңағы Астанадан бастау алған 1200 шақырымдық мәреге де келіп жетті ғой. Тура сол сияқты біз мынау бір сағатқа созылған хабарымыздың да мәресіне келіп жеткен екенбіз. Бүгін студиямызға келіп ой бөлісіп, пікір қосып, өздеріңіздің жаңағы ұсыныстарыңызды, ойларыңызды айтып жатқандарыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Асқар Сүлейменов, басқа халық қайдан шыққанын білмеймін. Біздің қазақ жылқы мінезді халық, жылқымен бір туған деген екен. Ендіше ат ерді сақтайды, ер елді сақтайды десек, елдегі азаматтар да, қазанаттар да аман болсын. Келесі кездескенше.